Татарстан Яңғасыр каналында Тойону нуктасы тапшыру исәнімсіз. Хайлы кеш, мұхтарам қунақлар. Олда яңғыраған фикірге қорашығызны тимәлі рашада жеткіре оласыз. Ешілге басып келеші өгізіні, қызылға басып келешме өгізіні, оқ бетарафлық нейтралитет білгісі. Статистик мәліметтерге қарағанда вегетариантлығыны сайлаушылар саны йылдан йыл арта. Енді 15-ші йылда ук санаған болғандар миллиардтан артық. Дүния бойынша күннен күн өсе, хәтта хәзір түгел сан әйтушілер де йоқ. Міне вегетарианның сәлеметтігі үшін қойсы шырақта файдалы, ә қойшан йоқ. Бүгін біз міне шы сұрауға жауап табырға тырышырбыз. Ең бірінші сұрауыны бересім келе ғылмен барығызға да. Неше міне бүгінгі күнде вегетарианлық шул дәрежеде популярлық олды? Нешін ол шынды популяр? Бұл мейнстрим ма? Бұл шынды моды ма? Неше өлесіз? Мен қалса бұл көбірек модадыр. Чүнке ғылмен сұңы бақытта нәрсе әбіләндір шығылену ол кіші оны ярата. Спорт білен шығыленірге ярата. Фитнес, спорт, ейсе, тағын бірәнінде қызықлы бір әрей бір. Бұл да шул шығыленірге ярата тұрған бір әйбірдір деп олим. Ләйлі, мұны сен де шушы мейнстрим біләңіне келіп кірдіңді бейті аласың ма? Мен вегетарианлыққа кіріп келгенде бұл сүгіні сөзі білен бір ретте еді. 10 ел әлік. 10 ел әлік? 10 ел әлік болған е. Шуан көрі мен мейнстрим вақытында тілекмедім ол айберге. Әміне қазір әлбәтті көп күші шулай мейнстримға кіріп кету білен, мен аны Шо ортуын оңлайым. Яқынларың әтиенің ше қабыл етті, ойнау көбікіне бұл тезден тұқтар ойынан деп қабыл етті? Мен 18-ден енді ойырым ешім. Әйінлермен бірге ешім. Шоған көре аларға келгенде, мен бүгін итошесім келмейді, өйткелеген емінді. Шоған көре алар бошта білмегенлер дейінді. Шоған көре бір-екі ел олдап үрдім, анан соң енді сізді. Неге бұл итошамай, нәрсе болды мұна деп. Әлбетті енді. Басып қына тұрған емен. Әйе, аннан соң қойғырды әлбетті. Шешілер құйыла деп құрықты. Тұрнақ үсместейіп, сүйеклерім сынар деп құрықты енді. Шоға құрқытырға тұрышты, менде бошта шандым. Шоға бұлар деп. Гіл анализлар бір бірдім. Гемоглобин дұрыс мекен, бұйық мекен, сәлеметлігімен ашыға кетірмейм екен деп ойлап құрқып енді гіл анализлар берген ем. Анан соң үйреніп кеттім, бошқа да кірмей. Міне бақсаң, вегетарианның ең өл бұрынғы Грецияда ешешке өтіп кіре, Пифагор, Диоген, Платон, шулайық вегетариан болғаннар. Бұл де вегетарианлықтың құплау үшін сәбеплер жетерлік. Мәселен, Пифагор, аның хайуанлардың да кішілердің көбік жоны бар. Оларының жоны өлгеннен сон кішіге көше, кішіні кесе хайуан тәндетірлерге мүмкін шанығаннар. Міне сіздің нәрсе білен бейлі сәбеплер бик көп түрлі бетіне келушілерінің. Сіздің сәбеплеріңізге білен бейлі, мәселен, Но меня хорошо насыпали, что надо, ниче вегетариан бар, бір миллиард, бик мүмкін, мене бір миллиард, шунды фикер болуы. Меня узыма келгенде, мен енді ижат кішісі боларақ, узымны ижат білен шектер бейлі боларақ, узымны тыңларға яратам, шлегенде, язғанда, түшіргенде, хэм мен оңлайым, хазір енді оқ білен қора шекілді, мен ит ашағанда бір кіші болсам, мен ит ашамағанда ғымымен екенші кіші, хэм ол менға нендейдір үшкі басқышларға мініп, нішке вибрациялар білен шетерге болуша, мәселен, ит ашамау әлбәтті. Ит ашау білен мен үй түзі аламында, машина нөйір әтлимында, күрек білен, сібірке білен ішілерге мүмкін әмі, енді нендейдір ижат білен шеткенде бұл ит құмаша олы. Міне көрігізше бір яқта біздің тұлысынша қызыл янды. Айрат әфенді, міне сіздің қарашығыз. Шылау ойлаушылар жетерлік? Ұлау шығар жетерлік, миллиард деп ортып қоңап түйем, әзінде миллиард деген нәрсе жоқ. Мұнда білесің, мұнда дұрыс айтылып кетті, шол модыға деп қошылу да бар, нәрсен қайбір кіші, мұнда бұл ит ашау. Мұнда біз аңлатып кетер керек, вегетарианствының бар, вегетарианство ол сүт ризықлары білен, анда көкей ризықларын шай алары, анда веган дегенлері бар, алар сүт ризықта, көкейдерін бүтінде қатғи рәуіште, хайваннан шыққан бірін ризықын ашамайлар. Потом аңдарсың бар тұғы вегетарианслар деген алары тұғы балық ашылар. Міне бұл нішек тәгін олар ошағандар, ол сүт болғанда, көкей болғанда, міне бұл біздің организмға керектілі олмаштырлыға, олметірған аминокислаталар, шушы оқсымлар білен кірелер.
Бұл ақсымдар білен керелер, оларға жөйлер. Мен мұнда енді қораған ешлерге дәген, оларды бошлаған уақытта, қанымдағын 18 ешті бошалды екен, олардың ұжы организмлары, олар үскен организм, олардың анда иммунитетлары ұжы барлыққа келген, олар түзілішлері барлыққа келген. Шыннан соң енді бошлағанда, әлбетті бұл уақытта жеңіл, организм аны яқшы кішірі. Әйінде боша ебет ішіре бошлайды екен, ол кіші үскен сайынан бошлатағында ебет ішінде кішінің. Ол бұлайдағын, сен вегетариансың, вегетарианс түгін мен, әлтеге үскен сайын боша ебет ішірегі тиіштір, чиста болырға тиіш, ойлардағын. Шоңа көрем, мұнда, мұнда шушы яқын айтып кетерек керек, ол вегетарианс, чиста вегетарианс, мұнда қолық таңласын. Чинки мене хазир без телевизора на ите без вегетарианцев, олар хайванна чекам бризик на ошам милати. Дурислеп китерга кирек, мене олардан дагам сорага кирек нерсе ул, онда кукаиндан юмурхане да ошам милар ме. Сүт ризикларын да ошам милар ме. Мене шуны бизге оңлап китерга кирек шунун ишен. Ул теге критически анда мамил болмасын, теге бир кискиниктен икинчи кискиникке көчү болмасын. Менде Илшат қамыне анын билан риза, анын эткен сөз билан. Менде холк өзгерди, мен бик усал кыши деп уледирим өзүмнү. Бик спыльчивый. Янып кете, кызылчан эдим. Бир эки атна узгачтын, энди өзгере баштадым. Тынычыраак боло баштадым. Кишилерине оңорго тырыштым. Этенилер менде холук оролашуу өзгерди. Алар жакын кишилер менен. Белки мен өскөнмүндүр, ансы да бардыр, эми окул да өскөндүр. Лекин мен баарыбир ушул иттен ит ошому баштоо менен бейлим шуну. Мине. Хайым тагын бир ушул ит ошим, ит бирселер ошим. Мине ит бире экен эниме, ага бир сөз айтмыш ошим. Лекин мен эниге жеткирге тырыштым. Эни мен ит ошам, зинхар ишим, мен кыстамагыз деп айткечтим. Эни мени оңлады. Лекин эни мен кызым ийип пиширдим, утур оша бир сөз дешмиш деп айтса, мен ошо жашакмын. Чүнки бу энини хурмет этүү деген сөз. Шолпан ханым, мына психологик өзүңнү өзүң тиги психологиялыктан гана шулайга буру деп айтып болмойм, буламы? Мына мен шушуларга көчкөндөн соң кылкым өзгөрдү. Кай бирөөлөр агрессив эдим, мындан соң өзгөрдүм деп айтуучулар да бар. Мына Лейла айтат, мен койнараак кылыклуу эдим деп айта. Бу психологиялыктан чоң матырга була, я болмаса бу шынан да бейлиби? Айтам, мен психологиялыктан бу шынан дагы бейлидир деп. Мындай текшерүүлөр бир нерсе да элеге жок. Жок. Психологияда осознание деген сөз бар, уяну ишкенегиз бардыр мугайын. Мына шул уяну деген сөз менен вегетарианстыкты көп киши бейли. Итошен башлагандан соң киши уяна. Ул аңлый башлый дүйнөдө нерсе. Мында мүмкүн болсо мен айтып кетерим, билесизби? Мына сиздин битинде сиз эрте менен уяндыңыздан буну итошам мен демедиңиз. Шулай бит? Дидим. Шулайдыр. Мына бунун буга килүүнүн себеби мына айтып кеткенше уйлануу. Білесің, ойлана башлағаш, мен бұл тұрмышта не үшін яшайым, менің нендей қызықтыруым бар, менің нендей анда ниетлерім бар бұл тұрмышта. Ол ойлану бит ол бір түрлі өзінше көп нәрсені өзінше ала. Шулы қоршауында дағын тұрмышының нәрсі де кішіге атынашы міне дұрыс айтып кеттіңіз, әнеге құрмет деген шулы қуат тастықтанып қалды, әнеге құрмет деген жоқтағына келген нәрсе ол сіздің тәрбие ойлануының нәтижесі. Шуңа көре міне мұнда ойлану бару өзінің шында. Мұнда бір күтігін тігі иттен ғана тұрмай деп айта алмаймын. Ниндидер үлеш бәлки бардыр дагы, но мен айтамын, ит ашаган киши агрессивный. Мына биздин хазыр халыктын көбүсү ит ашып бүтүнөсү агрессивный түгөл. Шуга эле тыныч кишилер, шул эдеби кишилер бар, шыгыр жазуучулар бар, бик мотор музыка жазуучулар бар, барысы дагы алар ит ашам менен бик тыныч кишилер, андан турмай, андан иштирмей. Мына бу сиздин гомуми турмуш турунда уйланууңуз шушу халга келүү деген ул зур өзү бир түрлү зур көрүнүш. Мына ит ашамам анда бир ниндир үлүш алып тура. Ул дүрүс үлүшмө дүрүс түгүлмү? Ансы инде аңлашууга керек, чөнки плюслары да бар, минуслары да бар. Бик мына мына жүрүш жашы бар. Мына плюслары минусларын эле сүйлөшүрбү? Видеозманы карабыз гана. Мына анда нинди ойлор кетирген экен биздин героебизди? Барысында эзотерик китаптар, туклану китаптары, интернеттен видео жазмалар, видео сюжеттер қораудан башланып кетті. Көпмендер дәрежеде оқи тұрғаш, нендейдер бір асозыныз деген күшті хис билеп алды. Бұл хисіне сөзден оңғаты болмай, мұны туя білерге керек. Нақ шол вақытта ит ошамеші да яшап бола икен деген аңладым. Мен ақсымны итте болған витаминдарны, минералларны яшылчалардан, жилек жимиштен, шиклөөктен һәм түрлі-түрлі бутқалардан алам.
На кубы шрахта, эзотерик китаплар оқыдым деп айттылар, ема. Бұл шрахта, сіздің нешек болды, Лейла? Әдіне, сен бітәлі, ярты ел болып қарағансың, ема? Ярты елдан артық бір ел болдым. Әмәлекені мен олардан ойырмалы боларақ, мен вегетариан болдым, хам кері енді ит ашауға қойттым деп айтыр екен. Менім мәселен нешек болды, мен йога білен шығырлена башланым. Әмәлекені бұл фитнес йога түгіл, фәлсәфи йога. Бик нық шынды тирен, анда сұлыш, шынды күнігілері бары дейінді. Хам біздің бар группыда йога білен шығырленгенде ит ашарға ярамай деп еттілер. Мен қалсайынды бұл ит ашамаулықтаңына түгіл, біз шынлап та шыл йога білен шығырленіп, анда түрлі-түрлі медитациялар ішіліп, қой бір кішілерінің қатта енді шынды етігі алтыншы хислері, шыстой чувство деп еттілер бетіне уянайын деймістір. Мен өзімді шынлапта нендейдір міне тұнышырақ кіші кібік өзімді хесете башладым. Әмәлекен бұл ит ошаумаудан, ейсе ит ошаудан бәйлі деп ұламын мен. Әмәлекен мен йога білен шығырлене башлағаннан берлі, шыл ит ошауны тұқтаттым. Нешіліп мен ит яңа башлағаншы башладым? Нешін қойтым шыннанды? Шынки менға бек ұңайлы түгіледі. Мені мәселен, біз гастролға шығып кетеміз, әйімі? Әлмет районының бірер кәшір ауылында дәлі өз алдына да кеттірмейлер, что итсіз бұғымымен яшап болмай екенін. Мен просто, мен қысқа шайткенде мен ошқаладырым. Бүтін күші ошы, әмен ошқалам. Біздің, шынки біздің мені ауылларда, шынды Татарстанда бүтін ит біленде шай ешелер. Нәнішік Татарстанда яшеп вегетарианларға ошқалмасқа, мұның тұрда шайшу, біздің біз рекламадан сұң давам етер біз. Татарстан яңғасыр каналында тойану нұқтасы тапшыру. Біз дауам етебіз. Рекламаға кетір алдынан Елсур абай мен сіз тыңлап тұрдығыз, сөйледілер, кім нешек келген. Сіздің башығыз ғамынды ойлар келген болды ма? Мен мұнда ең нашар кішідір енді, мен итіні яратадырым, яратам. Алла бір сәхе, ярата шақмын, сенке мен итсіз тұра алмайым. Әйе, мен бәлкі ешерек шақта қылқым тынышырақ болған болса, бір көп мәдір вақытта агрессивырақ болып алғандыр. Қазір енді итақшуыма қарамастан қаттаны шырақ болырға тұрышам, өзімден өзім бәлкі еш барған қадыр. Білмейм, итақшу керектір деп саным мен. Шынки біз тұмышымыз бәлі біз жыртқышлар нешек кіне болса да, біз кіші, кіші, кіші біз, жыртқыш халқы біз. Шоңа көре, ит білен бік көп файдалы мәдделер кіре. Мен өзім от иті жаратам, от иті білен тұқланырға тұрышам, от итінде шынки. Біз білеміз. Да, от итінде ярамаған холестериндар жоқ деп айтырға бола, қатта кішінің организмына бит керекілі холестериндар да бар. Міне, анан от итіне саған қала дей, сәйтек, анынан да файдалы нәрсе жоқ енді, суставлар үшін, сүйеклер үшін, міне мен шолай саным. Міне, біздің келішмеушілер бар бет. Біз ертқыш түгілер бетті. Міне, балаға сіз банан берігізді, қуян берігіз. Бананны олашы ешақ, қуян білен ойны ешақ. Бұтанан жұрт қалып ташыламай. Балаға айты істекен сіз. Ғады, аның физиологиясы бар. Мұна бұл тұрнақлар білен сіз, шыл ошысы сиырны мәселен, сіз терісін үзірге тиеш, мұна бұл кылықлар білен сіз аның итін шейнер үзірге тиеш. Қамсыны ош қазаныңыз, аны 4 сағаттан ит шири башлағаншы, шығарап жіберге тиеш. Шири башлағаннан сұм токсинар шығып, қонға кірі ағулар. Бұл бік ғады формула. Бұл вегетарианистларының мұна үйратқан нәрсесі, біз жыртқыш түгіл. Біз сиятын деген сәрі, біз итті ашыбыз, өсімдікті де ашыбыз. Мұнда енді білмеп сіздің нешек медицины білемедір, но ит ашқазанда бұзылмай. Ашқазанда соляны кислатаның пепсин білен действиесі арқасында ит торқала, ол белоқларға торқала. Шоңа көрі ол ішкертілі. Ашқазанда ит бұзыла деген нәрсе, ол енді мұна вегетарианистарының оңламауларынан, білімсіздіктерінен, мұна оның білен біз жеткіш түгіл, мұна ит бұзыла, ол шоңа бейнерге әріталар. Неше сағат дәуірінде торқала? Ашқазанда 2-3 сағат ішінде соляны кислата білен, пепсиннің действиесі білен, ол торқала. Онда уже бұзылмай ол. Шынки бізге керек оқсым. Оқсым шоңына иттен алына. Мұна мұнда қазір бағаларын кетірдегіз. Мұнда бүрік бағаларын қыстыра көлмегіз. Бүрік бағаларын қыстырмағыз. Шынки бағаларының организмі ол түзілі оқсымнан.
ақысым ең зор түзіліш материалы. Животное происхождение? Сыр боласын, шергетиш сырының сүтін. Біз шергетиш түгіл. Мишлеп. Логика дегенбір бұлға тиеш. Менде логика бұлға тиеш. Кеше болаға оқсам, мене олмаштырылмай тұрған аминокислоталар бар. Олмаштырылмай тұрған. Аллерген болаға. Аллерген болаға дейсі әгесі шоғандан амыдар. Сіз аллергенға келгенде сіз ол айтмайыз. Өсімдіклерден келген аллергия көбірек. Өсімдіклерден аллергия көбірек. Менде мұнда сиырдан аллергия. Неді сөз алып барасыз? Оқсым деген нәрсе кіргетиш. Ол түзіліш материалы. Егер де оқсым болмаса, баланың миы өсмей, оқсым кальций болмаса, баланың сүйегі өсмей, оқсымдар болмаса, липидлар болмаса, бүтін органның мембранысы бар, ол липидлардан, ол майдан барлыққа келе, животное происхождение майдан екен деген. Мына бұл бинахалик фил қайдан оқсым ала? Кім? Мына бұл бинахалик фил қайдан оқсым ала? Бинахалик филнің Аллах тағала білен, оның организм бізге ашамаған. Егер де сіз оның ашқазанын ашып қарасаңыз, ол кіші ашқазаны бір түгел. Білесіз ме? Ол бір түгел. Филнің ашқазаны білен, кіші ашқазаны бір түгел. Шимпанзе? Бір түрлі. Енерсе шимпанзе. Шимпанзе ит ашы. Ашамай? Шимпанзе все еді. Но ашып қарағызын зоологи тағы. Шимпанзе все еді. Шимпанзе де керер. Хиндістан боларына кері қойтек. Алар бит ит ашамайлар. Тумыштан ашамайлар. Ну, мискенлік Хиндістанда онда, мискенлік онда. Міне бұл... Хиндістанда ең көп дин болған ил, онда нәрсегіне жоқ, онда нәрсегіне ашамайлар, онда кіші ташайлар. Керек болса. Бұл амас Хиндістанда мен болғаным бар. Шынанда, міне боларының ойырып қара бұла ма, ондағы балар екінші түрлі, бізнекілер екінші түрлі деп қара бұла ма. Әлігі хайуанлар білен кішілер бір деп сөйле бастаған. Жоқ, біріншіден вегетарианство турында сөз барғанда боларыны қыстырға ярамай. Шүнки міне коллегам айтып кеткенше, бізге бірінші кератта керек оқсым. Бала өссе, балаға күнде керек оқсым. Оқсым ол түзіліш материалы. Міне ұлы күші, сөзімде жоқ, вегетарианство мен риза. Шынки сіз өзі кішкене уақытта уже міне оқсымды алғаныңыз, минералдарда, микроэлементтерде сіздің организмыңызда ол бар. Сіз алдаусыз айта аласыз ба, неше кіші сізге келді сіздің ғұмырыңыз бойы вегетарианец бала ауру өлім халінде? Менің аллаға шүкір практикумда бір вегетарианец бала да жоқ. Бек шанда. Жоқ, алар, білесіз бе? Түп керек, шепші дұрыс айтырған керек, түп бәхәстер келіп шыға үлкендерге қағылышлы түгіл, балаларға қағылышлы. Хатта қой бір елдерде мұны қон негізде нешектір көтеріге тырысалар, нешек, мәселен, вегетарианецтер өздерінің балаларын да шушы елға бастырмақшы болалар деп. Мына сен нендей қарашта, сенің қызың бар, Ильшат, сен қызыңа нендейдір сайлау мүмкінлігі бересің ме? Ғылма нендей қарашта? Ну, сайлау мүмкінлігі мені, мәселен, шул енді теге Хиндістанына башлағаш, ондағы диндер бойынша, онда арақы, наркотиклар, ит һәм җинси мөнәсәбәтләр алар бер уровеньдә санала, гынахлы һәм ношар булып кешене битерә торган, аска үстерә торган булып. Мин әйбер буенча балама саулау мөмкинлеге белән аларның барсында тизеп куярга тиешме? Алай итереп куймасам, мин аның хукукын тартып аламмы? Чөнки бу илдә моны ашыйлар, бу илдә моны эчәләр. Без Германиядан кайттык, анда сыра беләсезме ничек әйбер? Без Төркиядан кайттык, әнисе белән кызы тәмәке тартып йөри анда 15 яшеннән. Мин хәзер шуның барысында исә тотып балама бөтенесендә хукукым бергә тиешме? Ә балаңа син ит ашатасыңмы? Балама ит ашатмыйм. Ә сөт? Сөт ашый. Сөт, ну иттән кала бөтен, балыга ашый. Ул тоже вегетарианец. Бола дегені... Йоқ, анары, мен шуна етірге керек, қазы бетінде болықны да, емі бе көп фикірлер бар болық тұрында. Сіз іштігеніңіз бар ма? Шынки болық та қазір түрліше. Йоқшы болықны, йоқшы сифатлы болықны табырға бек ауыр. Ғымымен біздің йоқшы ризықны табырға ауыр. Болықлар өзлерді... Міне, мен өзімнен шығып әйтем, емі, біз ешебіз Татарстанда, біз ешебіз Ресейде, яры, Ресейде ешебіз. Біздің енді миллионлаған ғасырлар шылай еленген, біз ит ашап үренген біз. Бізге бар бір вегетарианлық келді шетелден. Біздің бетінде генетик яқтан да үренілген деген сөз бетінде ит ашарға. Шының үшін анарым бек көп қоршылықлар біздің бар. Мен әтеңелерімді сүйешім. Әлі 30-40 ел бойы, 50 ел бойы өскен.
Олар итни елға 2-3 тапқыр леккен оларға. Вот Мержам ауылында, Оршада. Или ашық елар, оларның атенелері тұрында, олар бик көпләп итни умырып ашағынлар, что ли. То есть, мене 20-ші ғасыр бойы, кімнің тутырып ит ашаған кішілерін, қойын білесіз, сіз мен білмейін. То есть, как раз таки, мене соңын өзілді. Мене балалар деген әлбейлерін пайтасын келе. Мене менің бүгінгі сәкенде анықшығым бар, айма. Мене ұшу анықшыққа біз береміз суда пішкен бұтқа, һәм итте пішкен шурпа. Авокадо беріп қорамыз. Авокадо білен манго беріп қорамыз сезонға. Ошамай. Кивинді жаратмай. Ит шурпасын ашай, тігі бұтқан ашамай. Замочен орех беріп қорағыз, шиклеу, ем шорты, хам, әзгіне қушым балан. Жоқ, неше мен балан ясаларға тиеш. Тағын, әйдегізінде қиялланмайық. Міне, ханым дұрыс айтып кетті, біздің Татарстан жерінде ешебіз. Әгер де шул ақсымнарына, вегетарианстар айта қолғанда даған, ол ақсымнар, растительный происхождение, өсімліктен шыққандар, олар белоклар бар деп қарай екен, әгер де біз өші бастасақ, шул организмға керекті ит білен кірген ақсым, ит білен кірген онда витаминларының үлесі, шуларыны барсын ала бастасақ, оларны растительный неге, онда өсімдіктерге көшірсек, ол бик зор. Сіз сиыр шикілі күні бойы көшерге керек болады ондағы кірі, жетер үшін. Сіз білесіз ме, мұнда әлбетте, міне сіздің мұнда нәрсе мақтаулы, сіз веган түгіл, сіз вегетарианыз, сіз веган түгіл. Сізде сүт ризықлары бар. Сүт ризықлары бар. Сүт білен бик көп белоклар кіре, и шуңа көре сіз қазір, міне мұнда шуңа айтам бейді, бізге тамашашыларға оңылатып кетерге керек. Әгер де вегетарианыз деген нәрсе, бүтінней хайуан ризығына бүтінней отказ алу түгіл. Сүт, сүтте көп кіні ақсымлар бар, онда жиырдағын жылды пресқаржен бар, онда бар екенде деген. Шулайқа әгерде юмырқа ұшықағанда, онда да көп бар мәкен, мәселен, юмырқада ұшылық незамини мәмін әкістаталар, онда түже алмаштоламетрғанлар бек көп екенде де. Шуңа кірі, әгерде ол сіздің бар екен, әлбетте сіз өзігізінің яқшы кесі етешәкіз. Шуңа кірі, мұнда, мұна шушы вегетарианцты популярстыру, бик білім білен боларға тиеш. Чөнки кішілеріні соташтырмай. Міне шуны айтамын. Мен сізге де қош түгел. Ол бик әйбәт нәрсе. Чөнки мен гастроэнтеролог білем. Тіге итіне көп ашаған кішілерде деген, шиелеушілер бик көп екенде деген. Ит ашамайшылар деген, шиелеушілер де бар. Хәр кішінің организмынан тұра. Мұнда қазір бір айтамыз екен, міне итіне ашамау сізге ол құтылу шарасы деп айтамыз екен. Сонда итіне ашамайша, оның егер де гемоглобині әз екен, гемоглобин тағында шешек, гемоглобин түскен арқасында, кислород болмау арқасында, оның керегі деген, бас мидан барысында деген бек қаты қызулық алып, онда кіші өлерге дәмі мүмкін. Ойламышы бұл үшке барға ерамы шынанда. Біз мені теманы көтері башладық, Татарстанда вегетарианец болуы қиын мұй жоқ мәйді? Әгіз видеоз ма қарайғанлар, давам етір біз. Туғанлар башта енді біздің бұйты көбісі туғанлар ауылдан, ауыл жерінден, мен өзім де ауыл малай. Шоңа көре алардың шықтыр мені дұрыс түгіл бұл. Міне сенің хәлің бітті, ауырай башлайсың. Врачлар айта, бірсілер айта, ит ашарға керек деп, ақсым керек кішіге деп, екіншілер айта, ит ашарға абзетін түгіл, ашамасан да яры деп. Шоңа көре мен өзімше ойладым, енді өзім вегетарианец болып қарамыша, мен бұны бірінші кітеп біле алмаймын. Көбірек енді біз бүтінде татар халқы, татар халық ашылары пішіреміз енді, бүтінісі де итсіз енді. Міне үш пішмақны кіші өлегіл итлі болырға дейш, біз аны итсіз де пішіре аламыз. Манты енді ясы халық, аны тоже ит білен гінен ителер бүтінде итлі болырға дейш деп ойлайлар. Біз аны қабақтан, бірінгіден, суғанларын көбейтіп салып, майларын салып, шой етіп, тәмін етіп пішіреміз. Бетінде вегетарианство түгіл, бұл ит қына ошамы деген сөз бетінде. Мен Ишат, сізге осындай қызықты пікір айттыңыз. Ит орнына манго или авокадо беріп қорағыз әлі балаңызға дейсіз сізде. Міне манго білен авокадо қоян келген деген, Татарстанда өстірілген ит қоян келген. Сіз ол манго білен авокадо балаға көбірек пайда кетірді деп ойлайсыз ма? Демек, қоя ешеуге қара бұл мүмкін деп ойлайсыз? Әлбетте, әлбетте. Әгер деген шулы қоя бола ешей анда авокадо өсе екен, манго өсе екен, ошасынлар, рахатлендіріп ошасынлар. Әгер ол шырақта енді, тіге, идің қойын келген деген сұрау білен, мен ризалашам ит ашаушылар білен. Әлбетте, ауылда өскен сыйыр тұрында сөйлесу керек, мен де тауық, мәселен, әйме, сыйыр енді ол бигірек не. От болсын, мәселен, сөйлесті бізде, қойда өскенін біліп, нәрсе ашағанын біліп, өсірген шырақта әйе. Мұнда бет вегетарианство, мұнда көпшілік қойдан бұл, мейнстрим шықты, қойын бұл тауыш шықты, шәхерде ешевшілерінің вегетарианствоға көшуі, ол әлбетті барғызда біледір енді. Дүниада біздің ең зұр экологик проблема, қазір ол, мұнда шул сыйырлар тұту білен бейлі проблема. Ол ең қоты машиналардан
күпке күбірек хауаны пішіратушы, хам газлар шығарушы, хам ашау ақша сарф етушы ебір. Бүнгі күнде шушы юлға вегетариандық юлына басырған ет қалан кішілерге, мені башта ойлаған, ғумен ой кірген кішілерге нәрсе тайын ұлтасы болырға тиеш? Білесің, мұнда сүйешу білен тайын ұлтасы нәрсе болырға керек. Мұнда әлбеттегін, қарбі кішінің сойлаған юлын құрметлерге керек. Мұнда бұл кешілеріміздің де сойлаған юлын құрметлерге керек. Білерге керек әлбеттә, мені шушы хайваннан шыққан ризықларының әзеюі организмда көп кінәшкерлерінің башлан жіберіне мүмкін. Мұнда ярамай деп қадғи рәуіште біздің телевидениеден айта алмаймыз. Әгерде шундай ниеті болды екен, мені оның организмында шулық гемоглобинлігіне қараса дағын, ондағы шулық железо деп айтамыз, темірлігіне оны қараса дағын, оның антителлар деп айтамыз, ұзылтығы иммунитетінің шунсыңына күзету өтіп та оннан соң ниетлесе, көпмедір уақыттан соң тексеру өтсе, ол тикшіруінің бір қашанда зияны жоқ. Міне бүгінгі тамашашылары бұзға да нендіргамәлер қылғанда бошын, охырын ойлап іш етерге кеңеш етіп, біз сау болашабыз. Есен емен болығыз.